Так, хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Ерназар, короче. Достар, бүгін біздер Among Us ойнайтын боламыз. Достар, арнаны жоғалдым, бірақ арнаға тіркеліп кетіңіздер, лайк басып, колокольчикті түртіп кетіңіздер. Сіздер үшін ол жай ғана бір 5 секундтық нәрсе, сондықтан арнаға тіркеліп кетейік. Тез-тез 2000 подписчикке жеткізіп тастайық. Так, ана жақта оқып жүр, давай. О, кіріп кеткен соң. Так, достар, мен дейтін қанша бір ай бойы ма ютуб түсірмей кеттім. Білмеймін, вообще желание болмады, идея болмады да. И отырып отырып түсіріп кеттім әйтеуір ютубта. Әшім басып кетті әйтеуір. Так, өйстіп Among Us тапсырмалар орындап жатыр ғой. Мына жаққа барамын. Осыдан шыға салайыншы. Так. Достар, ойбай, ойбай, қожық мына жақта жоқ. Достар, мен дейтін енді білмеймін, енді осы ютубтың затын қойып кетемін, описанияға қойып кетемін. Короче, мынандай қылып мен қанша күн сайын видео саламын, нешеде саламын, соны бәрін жазып кететін боламын. Описанияға кіріп көріңіздер, сондай уақытта күтіп отырыңыздар. Енді білмеймін, енді ютуб тастамайтын шығармын, ары қарай до конца түсіру керек болып тұр ғой енді. Просто так менде уақыт болмай жүр түсіретін, ана идея болмай жүр. Идеяларыңыз болса, қызық видеоға идея болса, әдемі қылып мен түсіремін. Соған сіздер идея жазып кетіңіздер, әдемі қылып тұрып комментарийға. Так, өйстіп Among Us ойнап жатырмық. Бұл прятки режимі. Так, осы прятки режимінде өйстіп тапсырмалар орындап ұту керек. Охо, так, соңғы 30 секунд. Так, так, құбыжық жеп қоймау керек. Мынандай айналып тұрайын. Так, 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 так. Ей, үлгермей қалдым, люкқа кіріп үлгермей қалдым. Так, охо, мен предательмін, достар. Ерназар го. Бұл прятки режим, білетін шығарсыздар деп ойлаймын. Так, 10 секунд біз көзді жұмамыз да, и аналар тапсырма орнатқанда бәрін қырамыз ғой, короче. О, ояндым ғой. Тәжімізді кидік. Ал адамдарды іздейік. Ох, арада біреу бар. Тықты, ей, ей, неғып убить дейтін басылмай жатыр? Так, мынаны қық деп жеп кетеміз. Так, мына жақта кім бар? Мынаны да қық деп жеп кетеміз. Бәс, ей, не болып кетті? Ладно, давай, кет. Мынаны қық дейміз. Так, мынаны да қық деп жеп кетеміз. И мынаны да тағы жеп кетеміз. Ей, е, бәсе, мынаны люкқа кіріп кетті. Так, достар, егер де менің осы ютубта не істегенімді, несін еді, веб камерамен түсіргенімді қаласаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, арнаға тіркеліп, тез тез 2000 подписчикке жеткізіп тастайық, достар, мені де. Так, охранада екі адам. Ох, ой, карта басып кеткен несі? Давай, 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 ей, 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 неғып қатып қалды, несі? Так, давай, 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 ей, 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 ойбай, қайсысына барамын, қайсысы? Давай, мынаған барайық. Мынаның бәрін мен қырғанмын ба сонда? Так, не, міне, давай. Так, мынаны, давай, ей, кіріп кетті ғой мынау. Так, іздейік басқаларын. Үш адам бар әлі. Так, картаны ашайын ба, өзім іздеймін ба? Так, охрана жақсы бір көріп кетейік. Жоқ, бұл жақта, ей, реакторда жоқ, реакторда да жоқ. Так, өсіп көреміз. Ана жақта жоқ. Так, медотсекте. О, давай, давай, бас. Ох, екі адам қалды енді. Енді екі адам қалды, оларды ұту керек. Давай, давай, ей, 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 басылсай, ей, басылсай, ей, басылсай. Басылмай жатыр ғой анау. Ой, ох, 30 секунд қалды. Ана жақта екі адам дейді. Медотсекте біреу бар еді. А, жоқ, қаяқта аналар? Бәрі коридорда ғой мынаның. Давай, давай. О, мына люктен біреу шығып кетті. Ай, кіріп кетті деген ғой. Так, мына жақта, давай, давай, давай. Ой, медотсекке бару керек. Мына люк қаяқта апаратын еді? Медотсекке апара ма, әлде навигацияға апара ма? Жаңағы админдегі люк, походу, медотсекке апарады деп. Бәрекелді, давай. Мә, үлгермей қалғансың.